Латын әліпбиі, латиница сауатсыздыққа алып келеді дейді көп адамдар. Мен келіспеуші едім, бірақ сол рас сияқты. Өйткені Кентау, біз Кентауға келе жатырмыз. Ал мында не жазылып тұр? Кента ы, ы. Мынау латиницадағы ы деген әріп. Үстінен қойылғаны, соны у деді. Бірақ оны да алып тастады да қазір Тоқаев. Ю, қазақша и бар ғой, үсті жоқ. Сондай у. Мынау у емес, Мақажанов. Мынау у емес. Мына жерде қазір Кента ы деп тұр. Кентау емес. Сауатың жоқ болса, білетін адамдардан сұрасаң нетті, айтшы маған. Осын дұрыстаңдар, жаңағы Ораңғайдағы жылдамдық шектеуші белгіні қойыңдар. Ащысайға кететін жолда Ащысайға қанша километр, Кентауға қанша километр бұрылысты көрсетіңдер. Және де осы жердегі мына әріпті ауыстырыңдар, сауатсыздар. Жанбол Шекербекұлы Рахматулла, назарыңызда болған. Құрметпен.